Саламатсыңдар ма окуучулар? Мына бүгүн биздин информация багына кош келипсиздер. Курметтүү окуучулар, алдарыңызда баарларыңызда бир-бир гүл чогун көрүптүрмүн мен сиздердин. Ал сол гүл чогуктарыбызбен биз бүгүнкү психологиялык дайындыгыбызды баштап алайык. Балалар бир-бирибизге жакшы тилек айтып, гүл чогуктарын алмаштырабыз. Кане, бүгүнкү күнүңүзгө сааттык тилейм. Ал энди курметтүү окуучулар, баарлыгыбыздын колумузда гүл чогуу менен алмаштык, э? Ягъни эки тобумузга гүл чогуктары эки түрлү түс менен келди. Балалар байкадыңарбы? Бүгүнкү биздин гүл чогуубуздун жапырагы жок. Сол гүл чогууну биз өткөн сабакты эске алуу максатында мына гүл чогуу жапырак жасауыбыз керек. Ол жапырақты өздеріңіз жабыстырып, сол жапыраққа үйге берілген тапсырманы қайталау мақсатында сұрақтарымызды дайындайық. Отыра қойыңдар. Өте керемет, жарайсыңдар. Бұл бізде гүлімізге жапырағын жабыстырамыз, е, балалар, бәріміз бірге. Енді. Керемет. Кім дайын? Міне, сары гүлдестесінің оқушылары дайын екен. Ал, сіз жапырағыңызды жабыстырып, сұрағыңызды қоя қойыңыз. Окуучулар, кайсы суроолорубузду алсак? Ыктык алгоритм дегенибиз эмне? Ыктык алгоритм дегенибиз тармактануу, кайталануу әрптери жок әрптердин тизбектенүүнү сипаттайтын алгоритм. Яны сиз ыктык алгоритм деп айтып, суроолорго жообуңуз канагаттанасызбы? Әрпесі құрамы қандай? Латын тілінің кіші бас және кіші әріптері, араб цифрлары, сөздер. Ой, керемет, жарайсын. Ал, тағы да? Оқушын ақматап. Программалау тілі мен кәдімгі тілдің қандай айырмашылығы бар? Программалау тілі дегеніміз сөзді қорының азығымен және Керемет, жарайсыңдар. Яғни біз гүлімізді жауап бергендеріміз құраға жинай берейік, оқушылар. Мен бағам. Қалай ойлайсың, программаларды Программалау арқылы адамның алгоритмдік және де логикалық тағдысы қалыптасады. Өте жақсы, орынды, керемет. Программалау тілі бізге қазір өте біздің 6 сыныпта біз программалау тілін бастап жатырмыз. Динара? Программалау құрудың ордасын қысқаша түсіндіріп кел. Программалау құрудың ортасы программалық жасақтама жасауға арналған программалық кешен. Өте керемет. Міне, қазына да өзінің жасақтама тілдің жасақтамасын түсіндіріп өтіп жатыр. Не үшін программалық тілдер арасынан питонды таңдады? Питон үйренуі болсын деген мақсатпен және ол питон программасында оқу және жазу өте оңай. Өте керемет. Жасмина, питон тілі бізге қазір өте қолымызға өте жеңіл тіл болып тұр. Осы 6 сыныпта біз питон бағдарламасын өтуді бастадық. Міне, бүгінгі сабағымыздың тақырыбының өзі осы питон тіліндегі алгоритмдер, е? Деректердің типтерін өтіп жатырық. Ал, айта ғой. Мен Ана, Маржан.
балдын жага не дроп мен балдын калтылган мени пайыз эсептөө амалданын алдыны үч мисал кетти. Динамист дроп жети тен үч жыйырма беш пайыз жети тен төрт он беш дроп он беш дроп жыйырма тен нөл он беш пайыз жыйырма тен он беш сегиз дроп сегиз тен нөл сегиз пайыз сегиз тен нөл. Яғни маржанға сіз пайыздық бөлім, яғни санның бүтін бөлігін және бөлімді қалдық деген диф пен нотты сізге мысалдар қарастырды дедіңіз. Сіздің мысалдарыңыз тиімді, нақты, бірақ та оны нақтырақ бөлгенде 3-тің бүтін бөлігі, 10 санның бүтін бөлігі 3. Бұл жерде бүтін бөлік бізде қандай? 3 деген санды беріп тұр. Ал бізде қалдығымыз 1 деген мағынаны білдірді. Яғни диф нот деп жауап бергеніңізде одан да керемет болар еді. Келесі отыра ғой Маржан, гүліңізді құмыраға сала қойыңыз. Ал мен нағын мұрасын тұр еге. Яғни мұрасынға сұрақ беруде дегде типілінің ата дегде типін атаймыз. Бүтін нақты жолдық логикалық. Ой, молодец. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ерасыл Нұрасылға береміз. Питон тілінің алфавитінің қандай әріптерінен тұрады? Питон алфавитінде латын әрпінің кіші және үлкен әріптері және араб цифрлары қосымша арнайы символдар және қосымша сөздер. Ерасыл, өте керемет. Яғни бұл шоғымызды құмырамызға жинай қоямыз. Қане үміт. Ал балалар, өткен сабаққа еске шолу жасап, еске түсіріп, яғни гүлдерімізді құмыраға салдығы. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы деректердің типтері. Қараңыздаршы, яғни бүгінгі сабағымыз деректердің типтері. Деректердің оқу мақсатының бағдарламасына сәйкес оқу мақсаты деректердің түрлерін жіктеу. Ал балалар, бүгінгі сабақта сіздің білетініңіз деректер типін білесіз, программалауда деректер типтерін қолдануды меңгереміз. Енді сабағымызды бастамас бұрын біз бағалау критерийлеріне назар аударайық. Оқушылар мақсатқа жету мақсатында егер сіздер деректер ажыратып мысалдар келтіре алсаңыздар, берілген есепке программа кодын сипаттап талдап бере алсаңыздар, бүгінгі мақсатымыз өзіміздің білім шыңымыздың, яғни білім шыңымызға қондыра аламыз. Мәліметтер типтерімен танысасын, деректер түрлерін жіктеуді үйренесін. Оқушылар, сабақты бастамас бұрын мәліметтер типтеріне анықтама берейін. Мәліметтер типі тұрақты, айнымалы және өрнектер қабылдай алатын мәндерді, олардың орындауға болатын амалдардың жиынтығын айтады. Ал, құрметті оқушылар, жаңа видеода, видео сабақта бүгінгі сабағымыздың тақырыбын мақсатын таныстық қой. Ал енді, бұл питон программалау тілінде қолданып жатқан айнымалы қай типке жататын type функциясының көмегімен анықтауға болады екен. Бұл жерде type функциясының көмегімен біз 2.5, яғни бұл 2.5 санының типі бізде а деген мағынаны білдіреді. Ал енді бұл жерде а тең 300. Бұл 300 санының типі қандай мағына? А деген мағынаны білдіреді. Яғни балалар, тип ол бұл функцияның көмегімен, type функциясының көмегімен біз сол мезеттегі санның, мәтіннің типін анықтаймыз. Ал енді балалар, түртіп алу әдісі бойынша бүгінгі сабағымызда оқулықтарымызды ашыңыздар. Сіздер бүгінгі сабақтың тақырыбын және керек мәліметтерімізді дәптерге түсірейікші. Екінші топ дайынбыз ба? Сабағымыздың тақырыбын барлығын дәптерге түсіріп жұмыс жасаймыз. Негізгі керек элементтерін түсініп топта талқылаймыз. Топтық жұмыс жүргіземіз.
ошол жумуш жүргүзөбүз. Кайре, ким айтат? Деректер типтер дегенибиз эмне экен? Кандай мааниде? Динара айта кой. Деректер типи дегенибиз айнымалы жана өрнөккө кабылдай алатын мандер. Деректер типи канчага бөлүнөт экен? Жаңа бийинки сабактан көрдүк. Экиге бөлүнөт терге. Кандай кандай? Карапайым жана күрделүү. Карапайым типке эмне жатады? Казна? Карапайым типке бүтүн накты жолдо. Яны бүтүн сандарды кандай сандарда алууга болот? Ким айтат? Бүтүн сандарга. Саян. Бүтүн сандарга, накт сандарга кандай сан алууга болот? 26, 25, 10. 1500. Яғни минус таңбасы мен. Ал енді флот деп накт сандарды айттық. Жасмин, накт сандарға не жатады? Ал? Накт сандарға 25. 26. 5. 0. Дирек дегеніміз не екен жек? Балыр? Дирек дегеніміз не айтамыз? Дирек дегеніміз өңделмеген әртүрлі фактілер және де циклдар. Яғни енді осы жерде бізде деректердің типі логикалық болып бөлінді. Ал логикалық типке не жатады? Логикалық типке. Логикалық типке не жатады? True және false. Яғни ақиқат. Ақиқат немесе жалған. Ал енді жолдық типке не жатады? Жолдық типке үміт. Жолдық типке. Қатты қатты. Жолдық типке не жатады? Арина, жолдық типке не жатады? Жолдық типке star және бір биде қадыр. Яғни STR жолдық тип. Бір қатарға жолда жазылған мәліметтер. Яғни Нұрсұлтан, Алматы, Аруна деп өзіміздің есімімізді бір жолға жазсақ, бұлар жолдық типке жатады екен. Бүтін сандар флот, стер, буй. Яғни бізде бұл қандай сандық типтер. Ал енді қабылдайтын мәндері оның әр түрлі болады. Ақиқат немесе жалған мәнді бізде логикалық тип қабылдайды. Ал құрметті, бүгін жаңа сабағымызды, яғни бекіту мақсатында міне бірінші тапсырмадан бастап тапсырмаларымыз. Қазір алдарыңызда бірінші тапсырма берілді. Деректердің типтерін және олардың мәндерін қабылдайтын типтерді сәйкестендіреміз. Яғни жолдық тип, логикалық сандар. Астында түрлеріңізге осы кестені толтырыңыздар. Сол кестені толтыру мақсатында бүгінгі тапсырманы орындау мақсатындағы сіздерді мен бағалаймын. Не қолымдағы тұрған смайликтер арқылы. Бірінші тапсырманы жақсы, өте керемет деңгейде орындаған адам үшкен балалар, яғни балдық жүйемен бағалаймын. Ал енді тапсырманың деңгейіне жетпей қалсақ, сәйкестендіреміз. Тапсырманың несі яғымай қалса, онда 4 деген, 1 деген балды алып отырамыз. Ал, кім болды? Бірінші тапсырма кім орындады? Айта ғой. Стер бұл жолдық деп, мысалы оған отан, отбасы деген жатады. Ал флот бұл нақты деп, оған 452 және 21 деген сандар жатады. Бұл логикалық деп, бұған true false, яғни ақиқат және жалған жатады. Ал int бұл бүтін сан. Бұған 4.125, 2.11 деген сандар жатады. Өте керемет, жарайсын. Яғни, сіз өзіңіздің балыңызды алып отырыңыз. Жасмина? Стер бұл жолдық тип, оған отан отбасы жатады. Флот бұл нақты сан, 21.125. Керемет. Дұрыс е, балалар? Балалар дұрыс қой? Мәлімет. Ал, Саян, қандай?
айтыңыз, сіздің да отан отбасы деген жатады. Флот нақты санда 4.25, 2.0 логикалық фалс деген жатады. Иттен бүтін санда 4.25. Ақиқат және жалған. Сандарға 452.21. Жақсы. Ал сізге қандай шықты? Істер бұл жолдыққа жатады. Отан отбасы. Флот нақты сандар. Оған 4.25-21 сандар жатады. Бұл логикалық. Оған true false, яғни ақиқат жалған жатады. Инт бұл бүтін сандар. Оған 4.25 және 21 сандар жатады. Өте керемет. Қазына. Жолдық бұл істер отан отбасы жатады. Флот нақты. Бұған 452.21 жатады. Бұл логикалық true false, яғни ақиқат жалған. Инс бұл бүтін 4.25, 2.1 жатады. Топ мүшелері, барлығымыздың жұмысымыз өте керемет. Жарайсыңдар. Сіздер ал енді екінші топтың жұмысын тексерейікші қана. Жоқ па? Ал кім айта ғой Маржан? Істер жолдық отан отбасы жатады. Нақты санда оған 4.25, 21 санда жатады. Бұл логикалық не true false, ақиқат жалған жатады. Инт бүтін санда 452 және 21 санда жатады. Өте керемет. Жарайсың. Аруна? Жолдық деп істер отан отбасы жатады. Нақты санда бұл 452, 21 жатады. Логикалық бұл true false, бүтін сандар болса инт 4.25 және 21. Керемет. Жақсы. Жарайсың. Яғни бүгінгі сабақты жақсы меңгергендіктеріңді байқап тұрмын мен. Ал Ерасыл, сізде не болды? СТР бұл жолдық отан отбасы. Флот нақты сандар 4.25 және 2.1. бұл логикалық true false, ақиқат жалған. Инт ол бүтін. Бүтін сандар 452 және 21. Керемет. Өте жақсы. Ал балалар, бүгінгі бірінші тапсырмамызды орындадық. Нәтижесі керемет. Бүгін қалай меңгергендіктеріңді байқап тұрмын. Ендігі кезегіміз бізде шығармашылық кезең деп аталады. Яғни компьютерде отырып мен үш тапсырма беремін. Сол үш тапсырманың орындалу мақсатын компьютерде орындаймыз, иә? Мышканы қимылдатып жібереміз. Ал балалар, бірінші шығармашылық кезеңнің бірінші тапсырмасы мынадай. Уақыт берілген. Берілген секундтарды сағатпен, минутпен өрнектейтін программа құрастырамыз. Программа кодын біз қандай терезеде жазамыз? Яғни питон тілін терезесін қалай ашамыз? Қараңыздар балалар, бәріміз білеміз. Питон тілін ашу үшін біз неге кіреміз? Все программы питон IDL. Терезе ашылды ма? Міне мынадай біз питон бағдарламасының терезесі ашылды. Яғни біз код жазу үшін неге кіреміз? Файл, new файл, яғни жаңа файлды ашып аламыз. Балалар, бірінші тапсырмамыз бізде сағат, секунд, минут тапсырмаларын орындайтын есеп беріліп тұр. Қараңыздар. Сол есептің программа кодын жазамыз. Алмас. Яғни тапсырманы орындағандарыңыз мен болдым деп жауабын маған көрсетіңіздер, иә?
не біздің балаларымыз программа кодын өздері жазып атыр. Яғни сағат пенен минутты біз айналдырамыз, ә? Бізде сағат минут берілген, минут секундқа, сағат пен, минут пен, секунд пен өрнектейтін программа керек. Бірінші біз нені құрамыз балалар? Бүтін санды құрамыз, ә? Бүтін санды тауып аламыз. Неге бұған жазып жатырсыз? File, new file. Керемет. Аламыз сағат, минут, секунд, е? Баян, не істейміз жауабын алу үшін? Оңға кіреміз, модульді басамыз, окей дейміз. Сақтаймыз, е? Ашамыз. Ашамыз, не қалып өтеді? Біз әніз мән беруіміз керек, бізден мән сұрап тұр. Қандай мән береді? Кез келген. Өзің, әнтүрлі басамыз. Яғни сізде қате шықты. Неге қате шықты? Қараңызшы, қателігін іздеп көрейікші. Н, яғни Н әріпті бір жерде үлкен әріппен де кішкентай әріппен жазып қойыпсыз. Осы қателігіңіз, тұрлаңыз. Енді қайтадан бастаймыз, ә? Не болды бізде? Жауабы? Сағат. 0 минут, 0 секунд. Бірінші тапсырмамыздың мақсаты не? Бізде өзіне мақсат анықтайтын ек? Қараймыз? Нөмір беттейтін программа құруымыз керек еді? Сағат, минут, секунд. Сағат, минут, секунд. Яғни сіз 16986-ны берген кезде, сізде 4 сағат, 0 минут, 0 секунд шығып тұр. Өте керемет. Жарайсың. Ал, енді біз екінші тапсырмамызды орындауға кірсек. Бізде екінші тапсырма беріліп жатыр. Қане оқушылар, бізде өзі екінші тапсырма, келе қойыңыз. Жасмина бітті дейді, Жасмина қалай? Программамыз сақтадық па? Не шықты? 4 сағат, 0 минут, 0 секунд шықты. Яғни барлығы дұрыс жазылды ғой, өте керемет, жарайсың. Бірінші тапсырма болып жатыр өзі? Қане? Сізде не шықты? 0 минут, 0 секунд. Енді қазына, сізге берілген мәліметіңізді өзгертіп, басқа мән беріп көріңізші. Қанша сағат, қанша минут, қанша секунд екен анықтайтын мән беріп көріңізші. Яғни, ол жерде біз мәліметтен не істейміз, мәлімді қайтадан өзгертеміз, е? Қайтып сақтаймыз, мына жерге біз мән берейік. Мәнін өзгертші мына жерге, басқа мән беріп көреміз. Мына жерге курсорды әкеп қойып алыңыз, мәнін өзгертейік. Яғни сіз мән бердіңіз, ә? Қандай мән бердіңіз? 17.890 санда, сағатта не бар екен? Қанша минут, қанша секунд бар екен ақтайды екеміз, ә? Қанша минут? 4 сағат, 0 минут, 0 секунд бар екен, ә? Өте керемет, жарайсыз. Аха, енді. Жасмина, қазір сіздің тапсырмаңыз. Жасмина, сізге тапсырыс сұрақ. 10.000-ші. Яғни 10.596 сағат деп көрейікші. 10.596 сағат. Ал, Enter баса қойыңыз. Қанша минут, қанша секунд? 2 сағат, 0 минут, секунд. Аха, керемет берілген, е? Яғни 10.596 сағатта бізде 2 сағат, 0 минут, 10 секунд. Программамызда солай берілген екен, е? Бөлініп тұр, е? Ал, тағы да келесі. Бізде екінші тапсырманы орындадық па? Екінші тапсырмаға өттік па? Екінші тапсырмаға өтейік? Уақыт бере ғой, сан бере ғой. Мән береміз, ә? Сіз қолдамайды ол мәнді. Өйткені сізде программа қате болып тұр. Сіздің программаңыз қате. Сіз құрылған кезде
қате орылғасыз. Өйткені программаңыз сізді қабылдамады. Міне, енді қабылдау керек, е? Ал қандай бел ғой? Сан. 1500. Керемет. Ал енді балалар екінші тапсырманы орындаймыз. Сіз керемет, 3 балл алдыңыз. Кім екінші тапсырмаға өтті? Саян өтіп жатырмыз, е? Келе ғой. Сақтадық па, сақтасаңызшы? Сақтау үшін біз неге барамыз? Яғни, сән мән беріп, біз бұны файлды сақтаймыз. Мына жерде сізде қатет дейді. Бір саныңыз қатені, бұны жөндеңіз. Келесі тапсырмаға өткен балалар бар ма? Саян бізде екінші тапсырманы орындап жатыр. Молодец, керемет, жарайсың Саян. Саянның компьютермен жұмыс істеу жылдамдығы өте керемет. Ал бізде Жасмина екінші тапсырманы орындады. Түсіндіре ғой, не істедік? Н не бұл жерде? Н мен П қандай не? Н дегеніміз не? Ол нақты ма? Бүтін сан ба, нақты сан ба? Бүтін сан, иә? Енді не беріп тұр? Программаны қалай құрдыңыз? Соған жауап беріп жүріңізші. А тең 8 бүтін 100-ден 85 дей ма? Б тең 8 бүтін 100-ден 25. С тең 7 бүтін 100-ден. К деп біз сен нені алдың? Яғни белгісіз уақыт алып тұрсың, иә? Н қандай ол? Қанша ненің саны? Қанша тонна топырақ тасылатын саны ма? П не? Уақыт, иә? Енді нені қойдық? Үш. Үш не қостық? Үш мәліметті қостық. Енді нені табуымыз керек? Қанша уақыт? Яғни күндігіне үш рет барған кезде ол қанша топырақ таситындығын білуіміз керек. Ал енді қанша жауап алдыңыз? 480 тонна 32. Керемет, жарайсың. Өте жақсы. Екінші тапсырма Саян не болды? Орындалды ма? Екінші тапсырманың жауабын алып келейік та. Бізде Саян өзі орындап жатыр. Қазір екінші тапсырманың жауабын түсіріп жіберейік. Айтып жіберші, не шықты? Төрт рет барды және бес рет барды дедіңіз. Ол қанша не болды? 480. Де 8 рет машина тасиды ма, топырақ тасиды ма? Сонда қалай түсінеміз? Қалай түсінеміз? Қарасаңызшы, қанша рет топырақ тасиды дейді? 8 КАМАЗ тасиды ма, сонда күндігіне 3 рет тасыған кезде осы берілген мәнді 8 КАМАЗ тасиды ғой, иә? Баса қойыңыз. Керемет, Шаян, міне екінші тапсырмаңызға жауабын алып жүр. Ұпай орнына өте көп. Сіз қалай болды тапсырмамыз? Екінші. Бұл 480 тоннаны 32 сағатта әкеліп жатыр. Жарайды, керемет, жарайсың. Яғни 8 жүк көлігі ма? Ал сізде мәлімет қате енгізіліп жатыр. Яғни дұрыс енгізбедіңіз. Болдық па? 4 және 5 дегенді біз келесі мәліметке қалады. Ой, өте керемет, жарайсың. Несіне шықты? 480, 0. Керемет. Балалар, төртінші тапсырмамызда қараймыз. Ұзындығы 1 миллиметрде берілген, ұзындықты километр, сантиметр, метрге өрнектейтін программа құруымыз керек. Бұл есебіміз мына жердегі екінші тапсырмадағы есепке ұқсайды. Қараңыздаршы. Ұзындық берілген, біз бағана секунд пен минут пен өрнектейтін программа құрсақ, енді бұл жерде метр, сантиметр, километр, миллиметрде өрнектейтін программа құруымыз керек екен. Төртінші тапсырмада қараңыздаршы. Ал кім орындады? Төртінші тапсырманы бастаймыз. Л. Бізде Саян төртті білемін ғой. Ал жауап шықты ма? Бұл жерде жауап, мына жерде мәлімет қате беріліп тұр. Саян, мәлімет қате беріліп тұр. 0 километр болмау керек қой. Қараңыз, жөндеп тексеріңіз. 0 километр болмау керек бізде. Енді балалар, программаны жазылу жолын
жақсы, тиянақты, әрі түзу жазып үйренсек, бізде есептер дұрыс шығады. Ал құрметті оқушылар, бүгінгі шығармашылық кезеңімізде компьютермен программамызды орындап болдық, керемет. Яғни бүгін мәліметтер типін керемет түсінгендіктеріңіз сіздерден байқалып тұр. Жақсы жұмыс жасадыңыздар. Ал енді осы білімдеріңізді шыңдау мақсатында мен kuzlet.com-да, яғни сайтында қазір тест тапсырам. Қараңыздар, бүгінгі сіздердің білімдеріңізді тексереміз. Барлығымыз мен мына жерге код сіздерге барыңызға код жазылу ашылып тұр. Бізде алда келеткен оқушылар бар. Болмаз. Керемет. Бізде жеңімпаздар өте керемет, иә? Ал құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылау. Сіздермен мен не түсіндіңіздер, не білдіңіздер? Бүгінгі сабағымызға кері байланыс алуым керек. Міне, алдарыңызда таңдау әдісін қойдым. Мен үшін сабақ қызық болды. Мен сабақта көп нәрсе үйрендім. Мен басқаларды мұқият тыңдадым. Мен сабақта өз жетістіктеріме жеттім. Яғни бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңізді осы таңдау әдісіне жазып маған берсеңіздер. Ойларыңызбен бөліссеңіздер. Бүгін кім не алды өзіне? Кімге сабақ ұнады? Басқаларды мұқият тыңдап қана отырдыңыздар ма? Ал енді балалар, бүгінгі сабақ сізге қалай, несімен ұнады? Бүгінгі сабақта біз деректер типін өттік, және де айнымалы типтерін өттік. Маған сабақ өте қатты ұнады, және де қызықты болды. Өте жақсы, керемет. Белгілеріңіздер ма? Бұл бізде? Динара мен үшін қызық болды дейді. Өте керемет. Жарайсыңдар. Мен сендермен мақтанам. Менің оқушыларым білімді. Керемет. Ал құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Мен енді сіздерді өз жаңағы жинаған ұпайларыңыз бойынша бағалап кетейін. Балнұр 10 балл, Динара 10 балл, Жасмина 10 балл. Бүгін Саят бізде өте алғыр көп мәліметке қол жеткізді. 10 балл, Қазына 10 балл, бізден Бағдаулет 6 балл, керемет жарайсыңдар. Үміт 5 балл, Ерасыл 6 балл, Аруна 10 балл, 6 балл, Маржан, бізде Ерасыл қанша балл? 3 балл жинады. Өте керемет балалар. Бүгінгі сабағымыз жақсы өз мәресіне жетті. Үйге аламыз, яғни оқулығымыздың, қараңыздар, оқулықтарымыздың бізде үй тапсырмасы бар. Қараңыздар, 3 таңбалы санның қосындысы мен көбейтіндісін табатын программаны үйде, программаны дәптерге жазып келеміз де, жұмыс сабаққа келгенде компьютерде орындап жауап аламыз, иә? Яғни бұл жердегі мақсатымыз біздің не? Үйде программа құру жолымен танысу. 3 таңбалы санның цифрының қосындысы мен көбейтіндісін табатын программаны үйге тапсырма ретінде алыңыздар. Ал балалар, сіздерге сәттілік. Қош сау болыңыздар.